психологиялық тест. Суреттегі әмиянды таңдап, ақшаға деген қарым-қатынасыңызды біліңіз. Ақша адамның сапалы, молшылықта, керекті қажетін өтетін таптырмас құралы. Бәріміз әрқашан ақшамыз көбейгенсіне көбейіп баюды қалаймыз. Алайда, сіз ақшаны қанша қаласаңыз да, қаражат жағынан үнемі жолыңыз бола бермейтін кездер болады. Оның себебі, ақшаға деген қарым-қатынастың бұзылуында, осыған орай, арнайы психологиялық тест құрастырылды. Суреттегі кез келген әмиянның бірін таңдап, өзіңіздің ақшаға деген көзқарасыңызды біліңіз. Бірінші әмиян. Сіз жаныңызды қинамай қомақты қаржыға кенелгіңіз келеді. Алайда, мұндай ойлар тек ақшаңыздың өміріңізден азаюын алып келеді. Ақша тек шын еңбек еткен адамдарға бұйыратынын ұмытпаңыз. Ақшамен достасу үйреніңіз, оны дұрыс жоспарлаңыз, санаңыз, құрметпен қараңыз. Сонда, үйіңізде материалдық тұрақтылық орнайды. Екінші әмиян. Сіз бюджетті жақсы түсініп, оны жоспарлай білетін жандардың қатарынансыз. Ақшаның құдіреті мен қадірін білесіз. Осы қасиетіңізге қуанып, пайдалана алмасаңыз байымайсыз. Ақша құрсанауды жақсы көрмейді. Ол қуаныш сыйлауды ұнатады. Кейде жан қалауыңыз үшін ақшаны есепсіз шашудан қорықпаңыз. Үшінші әмиян. Сіз ақшаны жақсы көргенмен, оны табуды жақсы көрмейсіз. Бюджетіңізді жоспарламайсыз. Сондықтан, ішіңіздегі ақша энергиясын жақсарта алмайсыз. Тұрақтылықта орнамайтын осыдан. Қаржылық сауатыңызды арттырып, ақшаға деген көзқарасыңызды өзгерту керек. Жаныңызға жайлылық сыйлайтын жұмыс табыңыз, сонда капиталыңызды арттырасыз. Төртінші әмиян. Сіз ақшаны жақсы табасыз, оған деген көзқарасыңызда дұрыс, қадірін білесіз. Өз әмияныңызда сондай әдемі болар. Ішіне ақшаны қалай болса солай тыға салмай, ұқыптап, реттеп саласыз. Біздің сізге бір ғана кеңесіміз бар. Капиталыңызды арттыру үшін сараң болмаңыз. Сізден көмек сұраған адамға қаржылай қолдау көрсетіңіз. Сонда ақшаңыздың берекесі кіреді. Құрметті көрермен, сіз қай әмиянды таңдадыңыз? Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.